Бүгін қала басшысы Рашид Аюп бастаған құзырлы орган өкілдері Алтынбұлақ базарындағы кешегі жағдайға байланысты сатушылармен кездесіп, бағаны тұрақтандыру жайын талқылады. Естеріңізге сала кетсек, кешегісін халық арасында бейресми ақпарат тарап, онда халықтың азық-түлік тауарларын жаппай сатып алу жайы орын алған еді. Елімізде өзге қалаларға қарағанда базар бағасы арзан болғандықтан көршілес өңір тұрғындары да осыдан келіп сауда жасаған. Оңай олжаға кенелуді көздеген кәсіпкерлер өзара келісіп сөрелер дегі бұрынғы бағаларды сырып қымбатшылықты қолдан жасаған. Бұл билік өкілдерінің де құлағына жетіп, кешегісін түстен бастап, базар жұмысы уақытша тоқтаған. Сол кәсіпкерлер мен қала басшысы бүгін тағы да тілдесті. Әрқайсысымен жеке-жеке сөйлесті. Төтенше жағдай кезінде әсіресе күнделікті тұрмысқа қажетті азық-түлік бағасын төмендетуді талап етті. Қандай машина тұр? Фура. Маркс Даппа не жазасыз. Мар номерін айтыңызшы, машинаның номерін. Ол номерін. Та қаяқтық сіз Россия ма? А, Российский. Көрсетемін мен дедім. Алып шастар ғой бәрін дедім. Не? Та сізді алыну қаншадан? Қайсы? Сол бір алыну сатып қаншадан алдыңыз? Қаншадан алдыңыз? Сегіз деп айтасыз ба? Біз Арбонаға шығамыз. Қаншадан? Шынында айтасыз. Шынында айта берсеңізші. Қаншадан алдыңыз? Аралақтан сатып алып қалғанбыз. Жоқ, қаншадан айта берсеңізші. Қаншадан түсіп келген? 150-ден алып қалғанбыз. 150-ден алынды, алынуы. Сатылуы 140 болады қонда. Жа 20 теңге төмен болды сіздікі. Жа 170-ден алып, 170-ден алып та 150-ден сатып алып келісті ғой. Икрам. Кеше саттыңыз ғой. Қайсына. Ашқан жоқ, полный. Ашқан жоқсыз ба? Жи картошкасы жақсы деген. Полный тұр менікі. 150-ден аман шығарсыз енді? Не. Картошка. Енді ақ қалмай енді 155-тен балдар алып жатыр ғой енді қайтып алмай. Онда телефон беріңізші, звондап сұрайықшы. Действительно соншадан алдыңыз ба? Алған адамызды. Қайсына. Кімнен алдыңыз 150-ден? Телефон жоқ ғой. Адресін айтыңызшы онда. Жоқ, адрес емес, машинада келеді ғой. А? Машина тұр, машинада келеді. Иә, тоже мен. 150-ден асырмайсыз. Шүнге келіскенбіз. Машинасын түсіріп алып қалып. Шай сасырмайды. Өз бағасын сатасын 150. Кетеміз енді. Так, сатылу 150 болды. Так, көлемі қанша? Көлемі? Қанша? Тонна бар. 25 тонна бар. Көлемі 25 тонна. Сіздікі де өлші ма? Так, жазыңыз. Жоқ, мынерге жазыңыз жа. 150-ден асырмаймын деп қойғаныңыз. 150-ден асырмаймын. 150 теңгеден асырмаймын. 150 теңгеден асырмай сатамын. Теңгеден. Асырмай. Бағыз еді 120, 100 мен 120 арасында болады. Мені 120, пияз деген 100 шыққан жоқ. Арамызда келісіп, әкімшілікпен бірге істейміз дейтіндеріңіз бар ма? Жоқтар ана тұрып шығып кетті. Мен өзімді біттім мен уже. Мен астында жаңағы 15 ақ тонна астында шы. Бұл енді соны не қыламыз, көреміз халықпен бірге. Мен ал енді әкелдірмейміз деп айтып жатырмын мен. Мен кеше 40-45-тен сатқанда ешкім 55-тен сатып жатқан, сен нақ мына 55-тен сатып, сен нақ 45-тен сатпасың деп ешкім сұраған жоқ. Өйткені мен товарым сәл бос, ішінде нашарлау болды. 60 теңгеден саттық кеше. Мен кеше мінекі мен көтерген жоқпын саны. Алыстан сатқан жоқсыздар ғой кеше. Мен алдым күні 45-тен сатып. Майда. Пиязына қарай сатылады, ырысы қымбаттау, майдасы арзандау. Қазір просто сіздермен келіспесек базар ашылмайды. Енді ал бір кесіне келіп. Енді бақыл 70 теңге через шүр ғой. Через шүр болып тұрады 70 теңге деп. Біз өзімізге қымбат кіріп тұр да, қымбат кіріп тұр. Су, оны құратамыз. Сосын оны кеп беремін, сапирок істейміз. Әйелдер қанша сапировка қат? 70 теңгеден асады қарса. Онда қастайды. 80 алып отыр екен. 80. Мен 70. Апай, сіздікі болды ғой. Пиязыңыз жоқ дұрыс па? Жоқ, мен пияз болды. Мен сонда пияз тұр ғой навездің астында. Сізде түсініңізші бізді. Жоқ, кеспеймін дедіңіз ғой, болды. Жоқ, мен кеспеймін деп сіздерге не қан жоқ. Мен сіздерге айтамын. Онда давайте кеспейік. Жаңа ана әйел кісінің баласын естіптіңіз. 20 тоннан бар 50 теңгеден алған, 70 теңгеден сатып аламын, бірақ сатпаймын дейді. Өйткені баға қымбаттап жатыр. Көрдіңіз ба, өз пайдасын ойлап жатыр. Мен сіздерден сұрап отырмын ғой, хотя бы мынаны 70-тен сатыңыз бұрын қалған. Қалғанын келісеміз деп. Халық ойлайтын уақытымыз келді ғой. Мына біз енді мен өзімде айттым 15 тонна навезге кел. Ескісі бар ғой сізде. Мен 70-тен сатыласыз қоны. Жоқ, мен қалған кіргізсек. Жоқ, көремін, я, есім яса. Енді бірақ жоқ, көремін, көремін емес қой. Өзіңіз туралы айтсаңыз, өзіңіз айтсаңыз, жанындағы неғыла, өзіңіз. Қазір келісесіз ба сіз? Өзіңіз. Мен оны 70-тен асам, қала 70-тен сатам мен оны. 50-ден алдыңыз ғой. Мен 50-ден алған жоқ, мен жаңа айттым. Бір кузым ақ тұр дедім, 70-тен алған. Кеше емес, алдың күні азанды түсірдім мен навездің астына. Алдың күні ондай болған жоқ. Кешеден бастап көтердім. Жа, естіңіз ғана баласы. Апай, шыға тұрыңызшы онда. Мен сөйлемеймін, болды мыналар сөйлесін. Жоқ, шыға тұрыңызшы, өтініш. 80-ден алдым. Менде енді көп емес, кеше алдым, көп емес, бір газель жұмыс істеймін мен енді. Оны құратып жатырмыз.
Сосын оны сартырып кистемиз, атқа шығып кетеді. Енді мен бұны біткен жағдайда да, мысалы, ертең барсақ біз даже 100-ден де аламайын деп тұрмыз да. Басында. Енді сонымен тоқтап қалмаймыз ғой, біздің жұмысымыз ғой бұл жер. Тағы алайын десе, даже 100-ден пияз жоқ дейді. Алатын жеріміз да. Неужели бір күн болса да өздеріңіздің халқыңыз ойлауға мүмкіндіктеріңіз жоқ? Жоқ, енді бүгін деген сөзге қатып қалсыздар. Бүгін. Ха, кеше таптыңыздар, Құдай үшін өте жақсы. Оның алдында таптыңыздар. Бір апта болды, жақсы сауда болып атқанына. Құдайға шүкір, нан болды, кеше балақ болды. Шүкір қыл керек. 80 берсең, біз де бүгін 80 болды. Бұмай 70 вообще 70-тен құрақ кеттіретін бағасқан ба? Қазір 80 тұрған. 80 болса өз бағасы сақ қалады. Бүгін бағасы да ескіден алғаныңыз 70 теңгеден Қазір қалғаныңыз 80 теңгеден келісесіздер ма? Түсінбедім. Келетіні. Келетіні 80 қып белгілеп беремін. Мен кеше кіргіздім ғой, кеше кірген сатым қымбат кірді. Онда күте тұрасыз, мына кісілер өзінің запасын сатып кеткенше. Мен әкеп бердім ғой бұлардың бәріне. Біз осы жерде. Мен әкеп сен ал не дедің? Бір пол берсен ал не деп отырсыз, ешкіме ханым. Не дейсіз? 80 сатып. Бір бастапқа астап берді. Тұрғанда жерде 70 сатып. Мен кеше кетем, шамасына ешіктен бұл өзіміз не кірдім. Мен сіздермен қымбат кірдім. Бір минут ішінде. Біз бүгін сартыровкамыз 90 сатайықшы. Атқұты мысалы шығар. Қанша? 90. Сатыров. 5 сатыровында 5 сатыровка 85-тен сатамыз. 5 теңге қойып сатайық 85 күн. Қазір сіздермен келіспесек, барот ашылмайды, сауда болмайды. Бүгінгі сена, мысалы, өзім пиязым 75-тен кіріп тұр. Қазір бүгінгі сенаға мәйлі, бірақ ертеге 75-тен сатамын ба? Бүгінге мәйлі. Қаншадан бүгін? 75-тен болса, аха, 75-тен кіріп тұр, кеше кешке кірген ба, шамасыз ешігімнен ашып көріңіздер. 0-9 деген КамАЗ-да кірген ба. Қай жақтан Жамбыл ма? Жоқ, Төрткүл. Төрткүл менікі, Жамбыл емес. Бүгінгі сенаға 75-тен, аха, бірақ ертеңге сатамын ба. Бүгінге мәйлі халықтан да, өз сенасында сатайын мақұл. Бір тонна өтетін, 500 кило өтетін білмеймін енді. Сіздерге олай базар жоқ. Шу, сіз, бізге болай базарын жақпай ақ қойыңыздар. Жоқ, барлығын көндіресіздер ма? Бәрін көндіре алмаймын. Мен бәрге жауап бере алмаймын. Мен өзіме жауап беремін. Бұл қымбат кіріп жатыр ғой. Бұл бәрге қымбат кіріп жатыр. Сізге жаңа қызға мына жігіт келді. Гүля, жаңа Гүля ше көріп тұр. Ол көрді. Енді бір артыма кіреді. Кете берсін қалғандарыңызды. Мен өзім бүгінге сен асып сата аламын. Бір артыма. Ертеңге жауап бере алмаймын. Сөзім ашық. Болды ма, келісіңіз ғой сіз. Мен келісім, бірақ ертең жауап бере алмаймын. Менде бүгін 2 тонна ақ пияз бар. Бүгін жүрмейді. Бүгін де мақұл. Бүгін. Бола ма? Болды. Бірақ ертеңге жоқ. Ертеңгі сенен біліп отырсыз ба уже? Ертең сенен білмеймін. Ертең қанша болады? Ертеңге білмеймін. Ертең 60 мың қойдыңыз ба? 100 мың қойдың бір мен 60 мың қойдың бұйырған базарға қарай. Мырза, бүгінгі болса? Бүгінгі болса менде арзан алып. 20 тонна пияз бар менде. Налып кетіп қалды ма? Жоқ, осынан. Давайте онда жаңағы 80 дегендердің барлығына барайық та. Қазір ашпан соң барлығына жабысайық бүгін. Жақсы ма? Подношу ответственность, а мына кісілерге тиіспейміз, олар сатады. Келісеміз ғой. Все, давай 75 деп жазыңызшы. Барлығына шайыңыз. Неге енді халық үшін бергіңіз келмейді? Айтыңызшы. Мен халық үшін беремін, неге бермеймін мен? Неге бермеймін? 100 теңге түсіңіз деп жатырмыз ғой енді. Сізден сұранып жатырмыз. Қағаздарыңыз көрсетіп жатқан жоқсыз, дұрыс па? Расходыңыз көрсетіп жатқан жоқ. Бәрін ауызбен айтып жатырсыз. Халық үшін мына жер 174 мың халық үшін түсіріңіз. Келісімге келейік. Сосын мына нан қымбаттамасын халық төлейтін уақыт келді ғой. Төтенше жағдай қазір. Жеке басыңызды ойламаңыз. Мен жеке басымды ойлап отырмын. Онда неге түспейсіз? Сұрақ қойсам. Сұрақ қойыңыздар. Неге қалсын, оның тұрмын, ашыңыздар, мен беремін. Неге түсіргіз келмейді? 7800-ге неге бергіз келмейді? Ха? 7800-ге неге бергіз келмейді? Енді кеген бағасы сол болса мен қайықтан беремін. 7500-ден алдыңыз, дұрыс па? Иә. Неге 7800-ге бергіз келмейді? Жол беріңізші. Мен қамыз тегін әкеп, бірінші тегін жұмыс істемейді ғой маған. Сіз сейсіз ба? Жүріңіздер маған тегін сейміз деген адам беріңіз деп. Қанша пайдаңыз? 50 мың, КамАЗ 50 мың барып келген кезде 250 теңге ақ болсын. 50 теңге қойды сата берсе, 1 теңге әзірше уақытша сұрап тұрмыз ғой біз сізден. Мынандай кезеңде. 50 мыңға КамАЗ барып келмейді ғой, аға сіз көріңізші, 50 мыңға КамАЗ барып келмейді. Келіп жатыр ғой, қантыңыз бар, ана құмшекеріңіз бар, макароныңыз бар. Шығады ғой біреуінен болмаса біреуін.
Он ең маңызды қазір. Нарықтағы көтерілет қа сізден. Складта жоқ болса, кеше тауыс. Кеше сатып жібердіңдер, келеді ғой тағы да. Кеше сатып жібердің барлығын я. Құжеге тұрсың қа. Бұл бақыран жоғалған склад. Не деген, сонша. Беріксің. Берік күнге не болды? Берік мен бол. Екі күнге қалқа көмектесем. Қолыма бәрі жағдайын істеймін. Сүресіз ба? Сүремін. 78-де. Қанша теңгеге түсіре аласыз? Қай жағына көмектесе аласыз? Көмектескеннен кейін жатты берем қалқа. 7800'den ba? Yeah, berin. 7800'den beresiz qo'y. Kelistik qo'y. Ber. Özün satasın. Onlara bersen onlar qosat. Özün sıkladın bar 7800'den bir qaptan artıq bir satasın. Bir gün, iki gün özün satasın. Bir danadan, bir qaptan. O sıklat meniki emes, aga. Sıklat meniki emes. Abşendi qo'y. Bolaqsın, bala jaqazlar, o sol üstüdən alıb. Onda KAMAZ'dan satamız al boldu. A? KAMAZ'dan satamız bolıb turub üstünə. KAMAZ'ı satayız. Bolt KAMAZ'da turarız, sonra satamız. Kömək desəmiz. Ат қамаздан сатайық. Бұл қамаздан тұрып сатамыз ба? Қамаздан тұрып түсірмейміз складқа. Содан тұрып сата береміз. Қамазда 150 қап қалды, сатып 7800 деп жазылған. 7800-ден. Высший сорт Пионер. Высший сорт. Высший 182 теңге. Жазыңыз. Первый ғой бізге асылын. Высший керек жоқ. Берік, наоборот, осындай кезде тұрып, мен халқым үшін осындай істеймін деп тұрып кететін адам сол. Сонша жалындырып адам. Зачем? Давайте КАМАЗымызды дайындай беріңіз. Қала басшысы дәл қазір қалтаның қамын ойлайтын сәт еместігін айтып, халықтың қамын ойлап жағдай жасауға шақырды. Саудагерлер де өз кезегінде бұл туралы ұсыныстарын айтып, өз пікірлерін білдірді. Олар бағаны қымбаттатқандықтарын растап отыр. Өйткені делдалдар мен тауардың келіп-кету бағасына қарап өсіруге мәжбүр екендіктерін айтуда. Картоп 180-150-ге түсірдік, пияз 175-ке түсірдік. Қай жақтан әкелдік бұл? Россиядан келіп жатыр, картошка Павлодардан келіп жатыр. 10 мың теңге болды, 10 мың вообще. Россиядан келеді, пияз Тараздан, Жамбылдан келеді, ар жақтан келеді, Төрткүлден келеді. Болды, не сөйлеймін болды. Бүгін әкім бағасымен келісесіз ба? Келісіп тұр ғой, келісіп әкім. Екі жақты әңгімелесу нәтижесінде өзара келісімге келіп, ортақ баға бекітілді. Саудагерлер көрсетілген бағадан жоғары сатпайтындықтарын жеткізді. Үстеме баға қою керек, соны келістік. Жаңа өздеріңіз естігендей, картоп бүгінгі таңға картоптың бағасы Алтынбұлақ базарында жоғарғы сортты картоптар 150 теңгеден, пияз 75 теңгеден, сәбіз ол да 75 теңгеден сатылатын болып келісті. Мына жерде жа Пионер деген ұн осы базарда жаңағы дилері бар, сол заводтың бүгін осында келіп Пионер деген ұнды бір қабын 50 кг 7800 теңгеден сатылуда. Одан бөлек басқа да жаңағы құмшекер, сұйық майды осында Сергеевский деген сорты 5 литрлігі 2000 теңгеден, жа құмшекерлер СПК-ның әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясының құмшекері қазір біз осында келеді, 210 теңгеден бізге келетін болса, біз 220 теңгеден сатуды бастайтын боламыз. Дегенмен сатып алатын тауарларға да шектеу бар. Мәселен, азық-түлік сататын сауда орындары кем дегенде 4-5 қапшықтан алып, сатуға рұқсат етілсе, тұрғындар тек бір қапшықтан ғана алады. Осы кездесуден соң баға қалай екенін білмек болып, қала тұрғындары мен саудагерлерді сөзге тарттық. Олар әлеуметтік маңызы бар азық-түліктер тізіміне енген тауарлар кешегіге қарағанда арзан бағада саудаланып жатқандығын растап отыр. Картошка алдыңыздар ма? Нешеден алдыңыздар? Бағасын біліп отырсыз ба? 150-ден. Тек картошка ма? Иә. Кеше 180-ден сатылды дейді. Қалай қарайсыздар бүгін 150-ден? Біз кеше білмедік. Бүгін таң қазір жетімізді алып кетіп жатырмыз. Тиісті органдар тарапынан алдағы уақытта баға күнделікті қадағаланып, бақылауда болмақ. Егер талапты орындамай, бағаны себепсіз көтергендер болса, жауапқа тартылатын болады. Алайда бұл барлық базар осы бағада деген сөз емес, және бұл базарда жаңа тауарлар жаңа бағамен келетін болғандықтан, алдағы уақытта бағада да өзгеріс болуы мүмкін. Бірақ нақты қаншаға қымбаттайтын әзірше ешкім дөп басып айта алмайды. Бір анығы, қатты шарықтамайды. Ол қадағалауда болады, дейді мамандар.